Әңгімелер адамдарға ойлануға кедергі келтіру үшін ойлап табылған. Әйелдің қартайы өмірлік трагедия. Басқа адамдарға керек нәрсені мен керемет білем деп ойламаңыз. Тек білгеніңізді бөлісуді ұмытпаңыз. Егер арманыңыздың орындалмайтындығына көзіңіз жетіп тұрса, оны бірден тоқтатқаныңыз жөн. Құр үмітпен күн кешудің қажеті жоқ. Ол адамдар туралы не жақсы, не жаман ой айтылады деген сөз бар. Бірақ мен онымен келіспеймін. Өйткені ол адам туралы болса да, тір адам туралы болса да, тек шындықты айтқан дұрыс. Қыз бен жігіттің бір-біріне бауыр басып қалуы, өмірге деген көзқарастарының бірдей болуынан басталады. Олардың ойлары әрқашан бір жерден шығады. Ендігі жастардың барлық уақыты әңгімеге, жұмысқа, елдің тағдырына кетеді. Әрине ол өте дұрыс, бірақ айтыңыздаршы, сол көңілді ме? Өмірде керемет өнер туындыларын ыңғайсыз жерде немесе мезгілсіз уақытта көргеннен асқан қателік жоқ шығар. Шекспир соның кесірінен талай таяқ жеген. Әйелдер әрдайым ер азаматтарынан адалдықты күтеді. Жылағанда жұбанышы, құлағанда қуанышы болғанды қалайды. Қандай да болмасын шешім бірге қабылдағысы келеді. Әйел адам әрдайым жолдасының жанында жүру керек. Егер болмаса, онда ол оны ұмытуға хақысы бар. Егер сіз болашақ жарыңыздың өмірлік қағидаларын ұстана алмасаңыз, онда оған күйеуге шықпай-ақ қойыңыз. Бақытты болған жеріңізге ешқашан қайтып оралмаңыз. Қайда жүрсеңіз де өзіңізді бақытты сезініңіз. Ал белгілі бір жерге қайтып барсаңыз, онда бәрі құриды. Мен сізді жас деп айтпағаныма ренжімеңіз, себебі жастық шақ ең тез өтіп кететін кез. Неке махаббаттан да көп нәрсені білдіреді. Ең бастысы сыйластық. Бұл өмірдегі ең үлкен бақытыңыз – бақытты балалық шағыңыз. Мен өзімнің детектив романдарымның сюжеттерін ытсаяқ жұп жатқан кезде табамын. Өйткені ол маған мүлдем ұнамайтын іс. Сол себепті басыма бірден өлім туралы ойлар келеді. Адамдарды күлкілі күйінде көрген кезде ғана сіз оларды қатты жақсы көретініңізді сезінесіз. Таңертең оятқышыңыздың шырылдамай қалуы өміріңізді өзгертіп жіберуі мүмкін. Әрдайым дұрыс жүретін адамның өзі де жалықтырып жібереді. Достарды екі топқа бөліп қарастыруға болады. Біріншісі белгілі бір уақыт қана сіздің өміріңіздің қонағы болса, екіншісі қандай қиындық туса да қасыңыздан кетпейтін жандар. Оларды бағалай білу керек. Өйткені олар өмір бойы сіздің қасыңызда болады. Ақылды адамдар ешқашан ренжімейді, олар нәтиже шығарады. Ақылды адам өз пікірін өзінде ұстайды. Адамның пікірін тыңдамай, ол туралы еш нәрсе айтуға болмайды.